Қайырлы кеш, құрметті оқушылар, сендермен бірге Бекзат Қайратұлы. Бүгін біз өте маңызды дүниелерді айтамыз сендермен бірге. Бірінші, мен өзім туралы ақпараттарды көрсетіп отырмын. Барлықтарыңызды бүгінгі тренингке қатысып жатырсыздар. Барлықтарыңызды құттықтаймын. Барлықтарыңыз ақшасын төледіңіздер. Сол себепті барлығымыз мұқият тыңдаймыз тренингті. Хорошо. Кері байланыс беріп отырамыз. Мен сұрақтар қойған кезде жауаптарын жазып отыруға мында болады. Ол чатты бірақ мен ғана оқып отырмын. Жақсы. Бүгінгі біздің қарастыратын негізгі тақырыбымыз ол мамандық таңдау, жоспар, өмір. Бүгінгі тақырыбымызда біз нені қарастырамыз? Бірінші, мамандық таңдаудан қателесуге бола ма, жоқ па? Табыс мамандыққа қалай әсер етеді? Мамандық табысқа қалай әсер етеді? Тек ол мамандыққа байланысты ма, ақша табу? Мамандық және мамамдық деген не? Мен өзім жаңағы 5 диплома қалай көп жерде жұмыс жасай алдым. Жаңағыдай стажировкалардан өте алдым. Одан кейін мамандық және ОБТ-ның байланысы. Одан кейін мамандықтардың рейтингтері. Қай университет қай мамандықты жақсы оқытады? Университеттің рейтингі емес, мамандықтардың рейтингтері. Әр мамандыққа бөлінген гранттардың сандары және пәндер комбинациялар бойынша таңдау пәндеріндегі. Одан кейін бізде жоспар құру, Эйзенхауэрдің методы, Паретто заңы, одан кейін бізде Помодоро әдісі, Кайдзен деген сияқты нәрселердің барлығымыз бүгінгі эфирімізде түгелдей қамтып өтетін боламыз. Сол себепті барлығымыз құрметті оқушылар мұқият тыңдаса, өте қажетті ақпараттар сендердің алдарыңа бүгін берілейін деп отыр. Иә, ендеше мен ең бірінші тақырыбымды бастаймын. Ол ең бірінші тақырыбымыз мамандық таңдаудан қателесуге болады ма? Қалай ойлайсыңдар, мамандық таңдаудан қателесуге бола ма? Жалпы айтады, иә, біздің өмірімізде екі нәрседен қателесуге болмайды дейді. Біреуі мамандық таңдаудан, біреуі жар таңдаудан. Осы нәрсеге қалай келісесіңдер ма сендер? Әлде сендердің ойларың басқаша ма бұл тақырыпқа байланысты? Мысалы, кейбір оқушылар мүлдем келіспеуі мүмкін бұл нәрсені, мамандық таңдаудан жаңағыдай қателесуге болады деп айтуы мүмкін, иә? Так, мен мысалы осы оймен келсем, құрметті оқушылар. Менің ойымша мамандық таңдаудан қателесуге болады. Мамандық таңдаудан қателесуге болады. Неге болады мамандық таңдаудан қателесуден? Соны айтып өтейін, құрметті оқушылар. Қарайықшы. Бізде мысалы мамандықтарды таңдаған кездерде, мысалы қазір сендер 11-ші классыңдар. Сендер 11-ші классыңдар, 11-ші класс болғаннан кейін сендердің әлі мектепті бітірулеріңе бір жыл уақыт керек. Ал енді университетті тағы 4 жыл оқисыңдар, сонда сендерге нарыққа маман болып шығам дегенше 5 жыл уақыт керек. Енді мен сендерге сұрақ қояйын, сендер 5 жылдан кейін дәл осы мамандық бойынша жұмыс жасайсыңдар ма, қазір таңдап жатқан? Кім жұмыс жасайды? Біреулер мүлдем жасамауы мүмкін. 5 жылдан кейін. Ал енді келесі сұрақ мынадай қояйын. Сен 50 жасында осы мамандық бойынша жұмыс жасайсың ба? Мен мамандықты айтып жатырмын нақты. Білмейді кейбіреулер. Біреу жоқ, біреу иә дейді 50 жаста. Жақсы. Мынандай ғой құрметті оқушылар. Бізде бәрі өзгеріп кетуі мүмкін. Өйткені мынандай нәрсе ғой. Мысалы, Каспийдің өзі қазіргі барлықтарында бар Каспий. 28 мың адамды жұмыссыз қалдырды. Өйткені бұрынғыдай Каспидегі қызметтер бар ғой, анау коммуналканы төлеуге болады, Каспиден бәрін төлеуге болады. Бұрын оны бір жерге барып төлейтін еді ата-аналары. Ол жерде отыратындар бар еді, коммуналкада істейтіндер, әртүрлі олардың бәріне жұмыс бар еді, қазір жұмыс жоқ. 2020 жылы карантин мысалы қаншама адамды не істеді? Жұмысынан айырды, өкінішке орай. Дұрыс па? Әншілер не істеп кетті карантиннің кезінде? Әншілер болды жаңағыдай, тығылып өлең айтты, ақша таппай қалдық дейді әншілеріміз. Әншілер не істеді? Өздерінің профессиялары бойынша жұмыс жасады. Және де мысалы қарапайым нәрсе, мысалы Зеленскийдің мамандығы қандай? Украинаның президенті, ақштың экс президенті Дональд Трамптың мамандығы қандай? Екеуінің мамандықтары мемлекет басқару, президент деген мамандықта оқыдым. Екеуі мемлекеттік қызметте өмірінде ешқашан жұмыс істеп көрмеген, бірақ президент болып келді. Бұл жаңағы жоғарыда айтылған нәрселер. Мамандықтардың үнемі өзгеріп отыратындығы. Бір ғана нәрсені оқып алып, онымен 45 жыл жұмыс істеймін дегеннің дұрыс емес көзқарас екендігін көрсетеді.
Мен бір жерде 45 жыл жұмыс істедім, 50 жыл жұмыс істедім дегеннің жағдай жалықтыратын, сонымен қатар мүлдем жаңадай не екен айтуға болады. Ол басқа елдер, қарапайым Қазақстанның өзіне мысалы Назарбаевтың мамандығы қандай? Металлургияда жұмыс істеді. Ол президент деген мамандықты оқыды ма Назарбаев? Нұрсұлтан Назарбаевқа сол 20 жасында, мысалы ол туралы мен кітапты оқыдым, өзім Назарбаев деп болып келеді деген Қасым Жомарт Тоқаев сыйға тартты. Соны оқысам, Назарбаев мысалы айтпаған, мен бала кезімде президент боламын, болды бітті, мен министр боламын. Ойлаш, 20 жасында металлург болып істеп жатқан адамға барып, сен президент боласың деп айтсам, ол сене ма? Сенбейді. Сол себепті бәрі өзгеріп кетуі мүмкін. Мысалы қарапайым өзіне ұстану мұғалімі. Қараңдар, өзіне ұстану мұғалімі әлеуметтік педагогикада оқып жатқандар, биогеода болды. Қас өзіне ұстану мұғалімі міндетті емес мамандық болды. Факультативтік болып кетті. Сондықтан не істеді өзіне ұстану мұғалімі қазір, ойлаңдар, өзіне ұстану мамандығында 4-ші курста, 1-ші курста оқып жатқандардың жағдайы қалай? Өзіне ұстану мамандығында оқып жатқан. Көрдіңдер ме, өзіне ұстану мұғалімі мектептен міндетті пән ретінде алып тасталды. Көрдіңдер ме, бәрі өзгеріп отырады. Бір ақ күнде приказ шығарып, бәрін өзгертіп жіберуі мүмкін. Бұл мамандық таңдаудан қателесуге бола ма, жоқ па дегенге сендерге бірінші салынған ой. Енді екінші ойға тоқталайық біз, келесі ойға. Так. Неге жылжымай қалды? Так, ендеше мен келесі презентацияны ашайын. Так, келесі ол табыс және мамандық. Так, табыс және мамандық, құрметті оқушылар. Қалай ойлайсыңдар? Бізде, мысалы, жаңағы, медицина туралы айтамыз. Бізде табыс және мамандық дейтін нәрсені тоқталайықшы. Мынандай да, мысалы, менде таныстарым болды, 4-ші курста бітірді, ақпараттық технологиялар дейтін мамандықта, ақпараттық қауіпсіздік именно. Екеуі, бірақ біреуі қазір 150 мың теңге табады, біреуі 1 миллион теңге табады ай сайын. Бірақ екеуі де бір университетті бітірді, бір жылда бітірді, бір группада бітірді. Неге екеуінің табысы екі түрлі? Екеуі бір уақытта бітірді, бір группада оқыды, бір университетте оқыды. Бір мұғалім сабақ берді екеуіне де, бірақ екеуінің табысы неге екі түрлі? Біреуі 1 миллион теңге табыс табады, біреуі жай ғана 150 мың теңге табыс табады. Жоқ, адамның өзіне байланысты дегенде мамандықтары бірдей екеуін, ақпараттық қауіпсіздік, ойлаңдаршы, бір жерде оқып жатып, бір мамандықты бітірді, бір группаны бітірді, бірақ екеуінің табысы екі түрлі. Екеуде жұмыс істейді, бірақ екі түрлі табыс табады. Не үшін олай болды? Мысалы, сендерге сұрақ қойыншы, болашақта осы мамандықтарым бойынша қанша теңге табыс табамын деп ойлайсыңдар? Көп миға бір шабуыл жасайық, өйткені біздің қазіргі әрекеттеріміз болашаққа әсер етеді ғой, 2-3 миллион теңге дейді. 2-3 миллион теңгені сендер қай уақытта табамын деп ойлайсыңдар? Нақты кім айтады? Мен мына ақшаны мен мынаншы уақыттан кейін табамын деп қана кім нақты айта алады? Мен мына мамандыққа мынаншы ақшаны мына уақытта табамын деген нәрсені кім айта алады нақты? Өйткені неге бұлай болды? Неге бұлай болып жатыр екеуінің арасында? Екеуі неге екі түрлі табыс тауып жатыр екен? Өйткені қараңдаршы, бізде табыс тек қана мамандыққа байланысты емес. Мысалы, көпшілігі университетке түсіп алады. Университетке түсіп алғаннан кейін көпшілігі тек бір мамандықты оқып, бір диплом арқалап шығады. Ал негізі есі дұрыс адам, көбірек жаңағыдай оқыған адам, ол қабілеттерін дамытады. Осы жерде бізде табыс және мамандық дейтін жерде қабілет дейтін нәрсе шығады. Қабілетті біз қайдан аламыз, қайдан келеді деген нәрсе болады ғой. Мынандай ғой, әр түрлі навыктарды меңгеру керек университетте және жаңағыдай осы мектепте оқып жүрген кездерінде. Мысалы, біреулер жаңағыдай сән салонында шаштырады ашып алып, біреу жаңағыдай әртүрлі маникюр, педикюр дейді, әртүрлі курсты оқып алып, одан да көп ақша таба алады. Бір адам бірнеше жұмысты істеуге қабілеті бар. Сол қабілеттерді меңгеру қажет. Мысалы, жаңағы университетте жай ғана бір диплом мынандай ғой. Мен мысалы қарапайым жұмыс беруші болайын. Маған аудармашы қажет. Маған университетте жаңағыдай ағылшын тілін оқыды деген дипломы бар. Және бір жағынан IELTS 8 деген адам келіп тұрса, мен екеуінің қайсысын таңдаймын?
мен айлсы 8 немесе айлс жаңағыдай 7 болған адамды таңдаймын. Айлс өйткені престижный экзамен, халықаралық деңгейдегі өте жоғары деңгейдегі. Ал ананың тек қана ағылшын тілін бітірді деген дипломы ғана бар. Мен айлсты таңдаймын, ол университетте оқымаса да. Өйткені оның білімі анаған қарағанда өте жоғары болып тұр. Көрдіңдер ма? Осы себепте мен сондай таңдау жасаймын. Бұл адамның значит қабілеті деп тұр. Сіңдер ма? Дұрыс ағылшын таңдағандар айлс туралы ойланыңдар. Сәт одан кейін TOEFL дейтін экзамендер туралы. Көрдіңдер ма? Қалай сондай деп көпшілік сұрап жатыр. Өйткені қазіргі заманда диплом ғана бар деген сөз ол керек емес. Біздің елімізде иә диплом әзірге керек, бірақ ол біртіндеп жоқ болып кетеді. Одан кейін мысалы бізде біртіндеп жаңағыдай мамандықтарды оқып жатсыңдар ғой. Мысалы мұғалім болу үшін тек диплом керек емес. Қазір мұғалім болу үшін сен міндетті түрде ұлттық тестілеу орталығының тестінен өтуің керек, ұлттық біліктілік тестінен. Ол болмаса сен мектепке жұмысқа тұра алмайсың. Қазір білмеймін, жаңағыдай кейбіреулер диплом алса болды, мен мұғалім болып кетемін деп ойлайды. Ол дұрыс емес. Ол қажет етпейді қазір. Сол себептен әртүрлі навықтарды, қабілеттерді дамытуымыз керек екен. Так, келесі айтылатын маңызды дүние бізде көпшілік айтады. Мамандықтарын ең құлай жасайықшы нақты. Кім қай мамандықты таңдады? Солар жасын. Нақты таңдаған мамандығының атын жасын. Сот деген мамандық жоқ. Аудармасы. Давайте жазайық, мен көріп отырмын. Тарих пәні мұғалімі, дефектолог хирургия, экономист хирург, переводческое дело, КНБ. Ой, КНБ-да істейтіндер шығады деп. Өте жақсы. Жақсы. Неге мен байқадым да, Астана қаласында мен офлайн сабақ беремін ғой. Астана қаласының оқушылары мұғалім деген мамандықты таңдамайды көпшілігі. Таңдамайды пән. Ал көбінесе байқадым, ауыл оқушылары мұғалім болғысы келеді екен. Зерттеулердің қорытындысы. Мен өзім сабақ беріп жатырмын ғой. Ауылда тұратындардың көбісі мұғалім болғысы келеді. А қалада, Астана қаласында тұратындар, именно Елордада, олардың бір 200 адамның біреуі ғана мұғалім болғысы келеді. Ауылда 2000 бір мұғалім болғысы келеді. Жоқ, қалада да оның зарплатасы көп. Бұлдың да бір логикасы бар. Өйткені мышленияға байланысты. Мынандай ғой, сендерге нақты мысал келтірейін. Байқап отырсаңдар, ауылда тұратындар, мысалы бір облыстар, Түркістан облысының ауылдарында тұратындар, анау Сарыағаш, Жетісай аймақтары, олар Шымкентке келіп оқысы келеді. Ал Шымкентте тұратындар Астанаға келіп оқысы келеді, Астана Алматыға. Ал Астана мен Алматыда тұратындар шетелде оқысы келеді. Яғни әр адамның приоритеттері әртүрлі. Біреу тек қана өнерге барып келсем болды, біреу Шымкентке түссем болды, біреу Астанаға түссем болды дейді, ал біреу ол уже жаңағыдай Женевада оқысы келеді. Оңтүстік Кореяда, Сеулда, одан кейін Джонс Хопкинс университетінде оқысы келеді. Вот. Ауылдың балдары мұғалім болғысы келеді деп мен жаман нәрсе айтқан жоқпын ғой, Құдай ай. Сендер бәрің жамансыңдар, ол жаман деген нәрсе айтқан жоқ қой, мен ешкімге жамансың, ой фу деген нәрсе айтқан жоқ, мен әлі аузымнан шыққан жоқ. Енді мынандай сұрақ қояйыншы, көпшілік адам бізде мамандық таңдаған кездерінде міндетті түрде жаңағыдай танымал мамандықтарды таңдағысы келеді. Құрметті оқушылар, жаман мамандық деген нәрсе жоқ, жаман маман деген нәрсе бар. Сұрақтарға соңында жауап беремін. Өйткені бізде қазір барлығы келеді де танымал мамандықтарды таңдап алады. Мысалы жаңа мұғалім танымал таңдап жатыр, бәрі тұпырлап түсіп жатыр мұғалімге, жаңағыдай жалақысы жоғары деген сөз, бірақ оның нәтижесінде тесттер өтпей қалады. Мен оны тұпырлап түсіп жатыр деген сөзім ол өтпей жатыр тестті. Ең соңында 4 жылдан кейін сен тест тапсырасыңдар. Өте алмай қалып жатыр содан көбісі. И плюс тағы бір айтатын нәрсе, бізде бәрі жаңағыдай IT, информатика, математика таңдағандардың бәрі IT-ға барғысы келеді. Геомат таңдағандардың бәрі менеджмент, финансқа барғысы келеді. Биология, химия таңдағандардың бәрі общий медке барғысы келеді. А бірақ та мына жерде мен бір адамды көрмедім. Мен ветеринарияға барам, мал шаруашылығына барам, өсімдік шаруашылығы, ауыл шаруашылығы, одан орман шаруашылығы деген бірде бір адамды көрмедім. Бірде бір адам ол мамандықты маған жазған жоқ мына жерде. Мен қарап отырмын. Неге жазбайды? Инженер, механик дегендерді ешкім жазған жоқ, қарасам. Өйткені біздегілердің бәрі бастық болғысы келеді. А бірақ қараңдаршы,
менің таныстарым бар, который сыртқы істер министрлігінде международный отношениені бітіріп 120 мың теңгелік зарплатаға істеп жатқаны бар. Бірақ инженер механикті бітіріп 600 мың теңге алып жатқаны бар. Мен таныстарым ішінде. Сонда жаңағыдай өте танымал ойбай международный отношенияға түссем үйтем бүйтем деп түсті, ал 120 мың теңгеге істеп жатыр. Бұған түспей ақ қойыңдар деп айтты ол кісі мысалы. Бірақ оның да қабілетіне байланысты. Көрдіңдер ма? Бәрі танымал мамандықты емес. Ешкім танымаса да сол мамандықтың нағыз маманы болып шықса, мастерованный. Онда бәрі сені шақырады. Бәрі сенің артынан жүгіреді. Осы нәрсені есте сақтайықшы. Табыс ол мамандықтың танымалдылығына емес, сен ол мамандықтың кәсіби маман болуына байланысты. Осы нәрсені. Келесі нәрсеге көшейік. Біз бізде мамандық және мамандық мамандықтарды барлықтарын өздерің таңдадыңдар ма? Бізде өкінішке орай көпшілік адамдар мамандықты өзі таңдамайды. Жаңада үйінде айта салады, немесе біреу айта салады, сол себептен біреу таңдай салады мамандықты. Сол себептен біреудің айтқан мамандығын таңдай салуға болмайды. Өзің сәл әрекет етуің керек. Мамам айтты екен, папам айтты екен, анау айтты, мынау айтты деген дұрыс емес. Осыны ескертейін. Ол нәрсе дұрыс емес. Ол сосын ең соңында сен 4 жылдан кейін, 5 жылдан кейін өзіңнің ана басқаларға кінәні жабасың. Так, мама, сіз есіңізде ме осы мамандық? Сіз таңдаттыңыз, сіз кінәлісіз деп айтасыз. Ол мамаң үшін ол мамандық таңдап оқудың қажеті жоқ. Папам айтты, мамам айтты деген ол болмайды. Әке-шешемен келісуге болады. Өйткені ол сенің өмірің, ол әке-шешеңнің өмірі емес. Осы нәрсені айтқым келген. Келесі пунктке көшейік, жылдам-жылдам маңыз нәрсе қарап атырып бүгін еңгіміз. Так, келесі бізде, так, менің мамандығым және жетістіктерім. Мен енді өзімнің мамандығымды айтайын. Мен тарихтан сабақ беру себебім, тарихтан уже почти 2-ші жыл болды. Бір жылдан асып кетті, бір жарым жыл сабақ беріп отқаным. Одан бөлек менің мамандығым бакалаврда мемлекеттік және жергілікті басқару. Мен мысалы 17 жасымда антикор орталының департамент директорының штаттан тыс кеңесшісі болдым. 17 жасында дарын орталығы директорының штаттан тыс кеңесшісі болдым. 18 жасында жастар мәслихатының депутаты болып сайландым Астана қаласында. 19 жасында Еуразия ұлттық университетінің ректорының қоғамдық көмекшісі атандым. Бірақ менде диплом жоқ әлі қолымда. Мемлекеттік және жергілікті басқару бакалавры деген диплом жоқ. Маған ол себеп, оған ешқайсы ақша төленбейді. Маған ешқайсы ақша төленбейді олар үшін. Бірақ қазір күледі біраз, мен біліп отырмын, күледі. Ойбай, ақша төленбесе бізге не үшін айтып отыр деп. Құрметті халқым, сендер егер жас кездеріңде мамандықтарыңда тегін жұмыс жасап, оны істеп көрмесеңдер, болашақта ол бойынша сіздер ақша берсе де жұмыс істемейсіңдер. Қазір көрмесеңдер. Өйткені мен мемлекеттік басқаруды әкімдіктің істерін, министрліктердің істерін мен бірінші курсымда көріп тастадым. 11 сыныпты қалай бітірдім, жаз мезгілінде қараңдар, мен әлі даже мамандыққа түскен жоқпын. Конкурсын жауап шыққан жоқ, шілде айы ғой. Мен барымда антикорға барып өзімнің жобамды қорғадым, білім саласындағы сыбайлас жемқорлықты жою деген олимпиадалардағы. Қорғадым, сәтті өттім, маған айтты, сен бізге адалдық алаңына кел, бізге штаттан тыс кеңесші бол деді. Сонда мен барғанда мен уже өттім. Мен Асхат Аймағамбетов пен министр просвещениемен Zoom-да екі рет кездестім. Президентпен де кездестім. Былайша айтқанда ол маған практикада келді. Менің айтатын кеңесім, сен өзіңнің мамандығыңды ғана емес, басқа нәрселерді де көр және өзіңнің мамандығыңды 11-ші класта, 1-ші курста әр жерден практикадан өтіп көр, тегін жұмыс жасап көр. Сонда ол саған алып келді. Кейбіреулер деп қояға, сіз тегін жұмыс істедіңіз, ол сізге дым емес деп. Сол кезінде тегін жасаған әрекеттерім маған қазір әлі күнге дейін пайдасын беріп келе жатыр. Мысалы айтады, жастар мәслихатының депутаты болатын кезінде сайлаудан алдын мен көрсеттім. Мен Шымкентте штаттан тыс кеңесші болдым, антикорда өттім, министрлікте өттім, бекзатты аламыз деді. Бекзатты қою керек деді жастар мәслихатына. Бұның өйткені практикасы бар деді. Сонда әрбір кішкентай тірнектеп жинаған іс әрекеттерім маған пайдасын әлі күнге дейін әкеліп жатыр. Ол келе береді. Мысалы айтады біреулер волонтер болып жатқандарың бар шығар мыналарында, иә волонтер болып жатқандар бар, бірақ оларды адамдар бүйтеді, ой это бездельник дейді, ақша таппайсың сен дейді. Әй, ол пайда, сен әлеуметтену, сен
адамдармен қарым қатынас жасап жатырсыз. Міне осы нәрселер маған қандай пайда келді? Біріншіден маған әртүрлі лауазымдар алып келді, ақша төленбесе де мен көрдім ол жерден қандай екен. Екіншіден маған опыт алып келді, менде уже опыт бар. Бақандай министрлік, антикор және әкімдік, осы үшеуінің менде опыты жиналды. Уже мен барған жерімде келесі жолы мен айтамын, так мен бүйттім бүйттім бүйттім. Сенбесеңіз директор департаменті министрден сұраңыз. А Бекзат деген молодец деп шақырды. Үшіншісі, менің таныстарым көбейді. Круг общения менде өсті. Жоғары лауазымды тұлғалар, достар олардың арасында өзімнің қатарындағы 19-20, 21-22 жастағы таныстарымды көбейді. Я навыктарым артты болып шыққанда менің. Сол себептен диплом, менен ешкім диплом сұраған жоқ, ең бастысы. Сол жерде бірақ 40-50 жаста жұмыс істеп жатқандар бар. Мен оларға мысалы олимпиаданы қалай өткізу керек деген тренинг өттім. Олимпиаданы қалай әділ өткізу керек деп мен оларды бақыладым. А бірақ олардың диплом бар, менде диплом жоқ. Менен ешкім диплом сұраған жоқ. Бекзат дипломы қайда? Сен айтпесе кірмейсің деп ешкім айтқан жоқ. Көріндер ма? Ешкім жаңағыдай тек диплом бар екен, сен болып жұмысқа алынасың. Диплом бар деген жұмысқа алынады дегенді білдірмейді. Сен қашан қабілетіңді дамытасың, көрсетесің, сонда ғана сені жұмысқа алады. Вот, бұл нәрсені айттық, жетістіктерім туралы айттым. Келесі бізде қарастырылатын нәрсе, так, мамандық және ОБТ. Ең маңызды нәрсе осы ғой. Құрметті оқушылар, кім қандай машина алғысы келеді? Болашақта машина алғысы келетіндер бар ма? Және кім машина алғысы келсе, ой, молодец, Айзада, Балжан бәрі жазады, мен көріп отырмын бәріне. Нақты кім жазады, кім қандай машина алғысы келеді, нақты жазыңдаршы. Мен мынандай машина алғым келеді. Машинаның нақты атын кім нақты жазылады, мен алғым келеді, мен мынандай алғым келеді. Енді осылардың ішінде бір қымбат машинаны таңдайықшы. Ең қымбат машинаны және оның бағасын жазыңдаршы, өздерің алғыларың келетін. Машинаның атын және оның бағасын. Бағасы қанша? Мысал алайық, иә, Toyota Camry 20 миллион теңге дейікші. Toyota Camry-ді біз 20 миллион теңге дейік. Иә, мысал келтірейік қараңдар. Toyota Camry 20 миллион теңге. Енді қарайық, Toyota Camry-ді алғысы келетін екі адам бар. Біреуінің қалтасында дәл қазір наличка 20 миллион теңге тұр, ал біреуінің қалтасында 2 миллион теңге тұр. 1,5 миллион теңге тұр. Екеуі де алғысы келеді Toyota Camry. Так, бірінші адам не істейді? 20 миллион теңгесі бар, баратта салоннан, баратта машинаны алады. Ал екінші адам не істейді? Екінші адам 1,5 миллион теңгесі бар, ол не істейді? Колесоны ақтарады. Базарға барады, ең арзан бір машина алады, или бір кредитке, 20 миллион теңге кредитке алып, машинаны тірнектеп алады. Амал жоқ, или ең арзан машинаны іздейді. Оған әйтеуір машина алу керек оған. ОБТ-да тура сол сияқты. ОБТ-да 130 балл алған адам, ол жаңағы 20 миллион теңгесі бар адам сияқты ғой. Теуіп жүріп қалаған мамандық таңдайды. Ал оқып жатырмын, қазір күте тұрыңдар, мен тренингті аяқтап алайын. Ал 80 балл бар адам не істейді? 80 балл бар адам жаңа колеса кезетті ақтарады, мамандықты ақтарады. Ойбай, қандай мамандыққа, грантқа балым жетеді екен, так, 80 балл мен былтыр қандай мамандыққа түсті, ағай, қандай мамандыққа түссем болады деп жүгіріп шығады. Жылда солай, мен 110 балл алдым. Жылда солай, жылда солай. Сонда ОБТ-ның әрбір балы миллиондаған ақша. ОБТ-ның балын сендер ақша деп есептеңдер, сендер әлі кейін ОБТ-ны бір болмағыр бір зат деп ойлайсыңдар. Қарақтарым, ОБТ-ға примерно қазір 235 күндей уақыт қалды. 235 күн ба қалды, бірінші маусыммен есептесек. Даже 8 айдан аз уақыт қалды, нағыз грант ОБТ-ға. Тереңінен ойлап жатырмын, я, грант ОБТ-ға өте аз уақыт қалды. Енді сендер не ойлап жүрсіңдер деген сұрақ туындайды осы жерден. Сендер не ойлап жүрсіңдер? 238-230-дай күн қалды деп отыр. Ал енді, құрметті оқушылар, біз мамандықты таңдаған кезде ОБТ-ның балы өте маңызды. Мен өзімнің оқиғамды айтайын. Мысалы, мен 110 балл жинадым 2020 жылы мемлекеттік басқаруға. Ең соңғылардың бірі болып мен грантқа түстім. Енді тыңдаңдар, даже бір балл емес, даже мен алтын белгіге ие болып, мен қазір группамда 110 баллмен платныйда оқып жатқан бар. А мен бірақ 110 баллмен грантта оқып жатырмын. Неге деп ойлайсыңдар? Өйткені ең соңғы грантты мен алып кеткен ғой. Алтын белгі иегерім, мен сол себептен грантты алып кеткен. Ал 111 балл жинағанда грантты сонымен группаласым алып кететін де, мен екінші жазға мамандығыма түсетін едім. Даже бір балл емес, даже менің артықшылығым алтын белгі деген маған грантты берді.
сонда сендер бір балл деген ойбай ол өте маңызды. Бір балға болады мен мысалы қаншама жаңағыдай кластасым достарым өздерінің қалаған мамандығына түсе алмай қазір басқа мамандықты оқып жатыр. Активист та болдық, енді одан өттік қазір иә. Ал ең мысалы балл теңесіп қалса, ең соңынан грант ең соңғы гранттар сол артықшылықтар барларға беріледі. Балл тең болып қалса. Мамандығы мемлекеттік және жергілікті басқару, география, математика. 2020 жылы аяқтаған, қазір 3-ші курстан. Все. Маңызды нәрселер осы ғой. Енді қарайықшы құрметті оқушылар, мен сендерге ОБУ-ның балдарына байланысты. Мысалы, бізде тыңдайық маңызды ақпараттар. Тыңдайық құрметті оқушылар. Сендерге қазір маңызды ақпараттарды жазып өтемін. Так, сендерге қазір өте қажетті деп ойлаймын бұл ақпараттарды. Сендерге қазір нақты статистикалық деректерді келтірмекшімін. Так, құрметті оқушылар, сендерге барлығы көрініп тұр деген ойдамын. Аха, көрініп тұр екен. Жақсы. Бізде мысалы 2021 жылғы ұлттық бірыңғай тестілеудің статистикасын сендерге көрсетейін. 2021 жылы Қазақстанда 174 мың оқушы бітіріпті. Мен жазып жатқандар шығып жатыр ма? Мен экранға жазып жатырмын. Көріп жатыр ма? Сендерге нақты ақпарат. Көріп тұрса плюс қойып, все жақсы. 174 мың түлек бітірген екен, оның 150 мыңы ОБТ тапсырған. 150 мың түлек ОБТ тапсырған. Сол 100 соңына қарайғы жоспар туралы айтам. Байымдамаңдар, жоспар қалай құру керек, қандай жоспарлар дұрыс айтам. Сол 150 мың түлектің так 82 мыңы шекті балл 50 балды жинаған. Тек 82 мыңы ғана. Ал бөлінген гранттың саны 74 мың. Құрметті оқушылар, бұны нені білдіреді? 68 мың түлек 50 балды да жинай алмады. 50 балды да жинай алмады. Енді 174 мың, 24 мың ол шетелге оқуға түскендер, армияға кеткендер, кәсіп ашып кеткендер ғой. Әрқайсысы әртүрлі, әртүрлі деген сияқты. Вот, ал бізде 82 мың адам асты, бірақ 74 мың грант бөлді. Бұл тек республикалық грант. Білесіңдер ма, былтыр менде мысалы жылда мынандай болады. 110 балалы қазақ тілі әдебиет, 120 балалы қазақ тілі әдебиетіне грантқа түсе алмай қалған, бірақ 80 балалы қазақ тілі әдебиетінің мұғаліміне грантқа түскендер. 80 балмен грантқа түсті қазақ тілі әдебиетіне, бірақ 120 балмен грантқа түспей қалды. Ол неге деп ойлайсыңдар? Бізде көпшілігі мамандықтарда гранттардың түрлерін білмейді. Бізде барлығы тек республикалық грантты ғана ойлайды. Бізде республикалық гранттан бөлек әкімдіктердің гранты, ішкі вакантты гранттар, ректорлардың гранттары, Қазақстан халқына қорының гранттары деген сияқты гранттың түрі көп. Мына 74 мың грант одан да көбейіп кетеді негізі, бірақ бізде сол гранттың түрлерін білмейді. Сол себептен көп адам грантқа түсе алмайды. Көп бал жинап тұрса да грантқа түсе алмайды, себебі информацияны білмейді. Информация қазір қолжетімсіз. Оны ертең алда көресіңдер. Грантқа түсу үшін сен тек қана жаңағыдай республикалық грантқа ғана емес, басқа гранттың да түрлерін білу керек. Сонда сен преимущество сенде көбірек болады. Енді бұл туралы айттық. Ендеше құрметті оқушылар, біз мамандықтардың тізіміне тоқталып өтсек барлықтарыңа, иә, маңызды деп ойлаймын. Так, құрметті оқушылар, қазір неге көрсетейін мамандықтардың. Құрметті оқушылар, бізде қарап отырсам көпшілік оқушылар жаңағыдай университеттердің рейтингіне қарайды мамандыққа түсетін кезінде, иә, университеттердің. Мысалы қарайды, ойбай, қазыну мықты, ену мықты, анау мынау деп түсіп алады. Мамандықтардың рейтингіне қарау керек. Барлықтары Google-да бар. Атамекен жоғары оқу орындарын, атамекен жоқ кезет деп жазсаңдар, бұл жоқ кезет емес, приложениесін айтқан жоқпын мен. Атамекен дейтін жаңағыдай бізде арнайы правление бар. Сол атамекен жоқ кезет Google-ға жазатын болсаңдар, онда мен ешкімді шығарып атқан жоқпын, неге шығара бересіз деген емес, мен ешкімді шығарып атқан жоқпын, маған ұрсып атқан емес. Шығарып атқан жоқпын ешкімді неден. Тренингтен. Осы сайтқа кіріп мамандықтардың рейтингін қарау керек. Енді осы жерде біз бәріміз бірге қарап көрейікші мамандықтардың рейтингін. Иә, сендердің көздеріңше бәріміз бірге қарайық. Ол үшін құрметті оқушылар, бөпе болмаймыз. Бөпе болсаңдар қалып кетесіңдер. Так, біз барлығымыз мына жерде менде Google-ға кіру керек. Так, осы жерде біз бәріміз Google-ға кіреміз да. Атамекен жоқ кезет рейтинг дейміз. Міне, атамекен жоқ рейтинг. Қарап алыңдар. Мамандықтардың рейтингіне қараңдар.
қай мамандықты қай университет мұқтаудат соған түсіндір. Өйткені қарандар, қазының мысалы ол, я математика мұғалім, жақ, математика статистиканы мұқты оқыту мүмкін, бірақ ол медицина нашар оқыту мүмкін. Университет мұқты екенде түсе бермеңдер, ертең ожидание реальность болып шығады. Шарагаға түсіп деп келесіңдер ертең. Мысалы, көп алданып қалады, андай неге? Университеттің бас корпустары бар ғой, мысалы, қазының ұзын ғимараты бар, иә? Бәрі ойлайды түскен соң қазынға, мен сол жерде оқиды екенмін, о деп. Өкінішке орай жоқ. Ол ректораттікі, ол жерге студенттерді кіргізбейді. Ол жерге тек қана ректораттікі ол. Студент кірмейді. Қазынды ұзын ғимарат бар ба, әдемі бүкіл рекламада жүреді. Армандама ақтықты қыстың бірі көкшіпті дейді. Болмағыр бір ескі ертең бір корпусына барып қалады көп адам. Өйткені білмейді көбісі. Университеттің рейтингтерін, мамандықтың рейтингтерін, факультет қандай оны біле бермейді көп адам. Сөйтті сосын айтады, ойбай мен Шарагаға келдім ғой. Шараганы таңдағаныңыз сен біріншіден. Иә, әр адам өзі таңдаған сол Шараганы. Так, 2021 дейік. Міне көріп тұр ма құрметті оқушылар, мен жазып жатырмын. Кіресіңдер, міне Атамекен жоғары рейтинг 2021 деп жаздық. Сайтқа кірдік, мінекей. Жоғары оқу орындарының бізде мына жерде мінекей мамандықтардың рейтингтерін қарауымызға болады осы жерден. Так. Рейтингтер шығады, қазір бұл енді ұзақ уақыт алып кетуі мүмкін. Ішіне кірсең өзі жаңағы PDF документтер шығу керек саған. Енді өздерің оны іздеп тауып аласыңдар. PDF документтер шығады, әр мамандықтарды іздейсіңдер. Ол медицина шықпай қалуы мүмкін, бірақ қалғандар шығады. Сосын Назарбаев университеті де шығу керек негізі. Міне шықты. Мінекей рейтингтер. Мысалы біз электротехника және автоматизацияның мына жерде міне рейтингі шығарып тұр. Осылай іздейсіңдер. 2019, 2020, 2021 бәрінің өзінің рейтингтері бар. Солай-солай іздеп тауып аласыңдар. Әркім өзіне керек нәрсені табады сол жерде, құрметті оқушылар. Иә? Жаңада енді мен әр адамға мынау мынандай деп көрсетіп отпаймын. Өйткені біздің көп уақытымызды алып кетеді. Ендеше мен келесі пунктке көшейін онда. Біз енді құрметті оқушылар мамандықтардың тізіміне тоқталайық. Сендерге өте қажет деген ойда мамандықтардың тізімі. Жаңадай қай университетте, қай университетте, қай пәнде қандай мамандықтардың тізімі бар. Біз соған қазір тоқталып өтейік. Бәріміз назар аударып қарайық. Ендеше бастайық. Мінекей ең бірінші тұрған бізде математика, физика білім беру, математика, физика бағыттарындағы мамандықтар жалпы. Тізімі қазір көрсетіліп тұр сендерге. Бұның барлығы мен Telegram каналыма салғам. Осыдан бір 5-6 күн бұрын или 3-4 күн бұрын мен Telegram каналыма мамандықтар және олардың комбинациялары деп салып шыққан. Мына жерде былтырғы бөлінген гранттардың тізімі тұр. Барлықтарға көрініп тұр ма? Кезекпен көрсету тек математика, физика мынау мысалы біріншісі. Неге математика, физиканың жалғасы мынау екінші бетінде. Барлықтарына бір-бір шолу жасап өткен Telegram-да бәрі тұр, Telegram-дан кейін көріп аласыңдар. Телеграмда 3-4 күн бұрын салынды. Қарайсыңдар. Телеграмның ссылкасын сосын айтамыз. Мінекей, математика, информатика. Былтыр мысалы информатика мұғаліміне 750 грант, ақпарат технологияға 4000 грант, ақпарат қауіпсіздікке 2781 грант бөлінді. Ақпарат технологияларының ақпарат қауіпсіздіктің грантының саны келесі жылы одан да бетер өседі. Өйткені Қасым Жомарт Тоқаев 2025 жылға дейін 100 мың IT маманды дайындауды тапсырды. Оның саны өсе береді, безусловно, себебі ол президенттің тікелей тапсырмасы бойынша. Бұл былтырғы жылғы гранттардың тізімі. Мен тез-тез өтіп кетемін, қалғандарын телеграмнан қарап аласыңдар. Мынау биология, химия. Мына жерде, кажется, педагогика жоқ сияқты, педагогиканы сосын саламыз. Так, келесі биология, география. Мінекей тізім сендерге көрсетіліп тұр алдарында, биология, география. Көрініп тұр ғой барлықтарыңа, кезекпен өтіп жатыр. Келесі география, математика. Мінекей мен таңдаған менеджмент және басқаруға түсім кезінде. Оның ішінде мен мемлекеттік және жергілікті басқару деген таңдадым. Мүмкін мен магистратурада басқа мамандықты оқимын. Иә? Мүмкін мен екі магистратура оқитын шығармын. Мүмкін мен докторантура оқитын шығармын. Оны енді біз көріп жатамыз. Иә? Әркімнің өзінің жоспарына байланысты қарайды. Осы жылы бөлінген гранттардың саны жоқ қазір. Так, келесі бізде география, дүниежүзі тарихы. Мінекей жаңағы тарих пәнінің мұғалімі боламын дегендер осы мынау гуманитарлық пәндер мұғалімдерін даярлау дейтін білім беру бағдарламасы тобын таңдайды. Келесі дүниежүзі тарихы мен шет тілі. Міне былтыр ағылшын тіліміне 680 грант бөлінді, бірақ 120 балдан бастаймыз. Менің мысалы інім осы жылы ағылшын тілі мұғаліміне түспей қалды, бір балл жетпей қалды, 119 жинап қалды. Сөйтті ол переводчикқа түсіп кетті. Жетпей қалды, бір балл, 119 балл жинады.
келесі қазақ тілі мен әдебиеті, орыс тілі мен әдебиеті білім беру бағдарламалары топтары. Так, бұл көрдіңдер. Келесі шетел тілі география, дүниежүзі тарихы құқық. Дүниежүзі тарихы құқықта шынымен бірақ мамандық бар. Оған 100 грант бөлінеді жылда. Сол 100-нің ішінен бөлініп кетеді олар өзінің ішінде. Қаз жоспар туралы айтамыз, кайдзен, помодоро, эйзенхауэр бәрін айтамыз. Келесі шығармашылық емтихандар. Шығармашылық емтихандар біледі е, Қазақстан тарихымен оқу сауаттылығын тапсырады. Мінекей көріп шықтыңдар. Так, ендеше біз келесі пунктқа көшейік. Біз енді жоспар құру туралы айтайық. Құрметті оқушылар, бәріміз қолымызға дәптер ручкаларымызды аламыз да жазамыз бәріміз. Барлығымыз жоспар құру үшін міндетті түрде, мен бәрін көрсетіп кеттім. Қалған телеграмнан қарап аласыңдар. Бітпей тұрған істеріңді үшке бөліп жазасыңдар. Осы үш пункт бойынша. Қазір жазыңдар деп айтпай, бірақ егер де сендер жоспардың қазір мен әр түрлі құрметті оқушылар, біз мамандықтар туралы айттық, көп нәрсені қамтыдық. Түсінікті ма? Мен мамандық таңдау, мамандықтардың жаңағы тізімдері, олардың ұбыты, балдары сияқты көп нәрсені айттым. Түсінікті ма сендерге? Бірақ өздеріңе бір информация алдыңдар ма мамандыққа байланысты? Жақсы, ендеше біз қазір жоспар туралы айтайық. Біз жоспарды қалай құрамыз, соған тоқталайық. 21:00-ге дейін аяқтаймыз ойындамдар. Біз ең бірінші жоспар құрған кезде бітпей тұрған істерді үшке бөлу керек. Мен қазір әр түрлі методтарды көрсетем. Бірінші ол 5-10 минутта және 1 сағаттың ішінде шешілетін істер. Біреулер мысалы, да, бірінші бітпей тұрған істердің тізімін жазып шық. Сосын оның жанына осы пункттерді қойып шықтар, мынау 5 минутта өтеді, мынау 20 минутта, мынау 1-2 күнде, мынау айлар керек деген сияқты. Мысалы біреулер душқа түсуге еріп жүр. Ол мысалы бірінші пунктке кіреді. 5-10 минутта тез аяқталатын істердің тізіміне. А кейбір істер мысалы 1-2 күн талап етеді. Мысалы тарихтан зачет тапсырамын, тарихтан мен түрік қағанатын теориялық материалдарды оқимын, тестін тапсырамын деген сияқты, ол мүмкін сенің 1 күндік уақытыңды алуы мүмкін. А мысалы сен ұбыттан мен 110 балға жетемін деген, мысалы уже айлап кетеді оған. Нақты жоспар. Я тағы да убедилась, что все, кто дизайнер, жақсы. Бұл бірінші тізімі. Өздеріңе скриншот жасап алсаңдар да болады. Мен бұны Telegram каналыма салам. Осы презентациямен Telegram каналыма салам. А немесе қазір скриншот жасап алыңдар. Қазір жасаймын дегендер. Мен бірақ келесі пунктке өтейін. Я? Так, келесі пунктте бізде Эйзенхауэрдің методы. Эйзенхауэрді білеміз бе? Эйзенхауэрдің методы бойынша ол істерді 4 жағдай несе приоритетке байланысты бөледі. Ол мысалы ең бірінші срочно маңызды істерді істеу керек. Екіншісі срочно, бірақ маңызды емес істер. Үшіншісі маңызды, бірақ срочно емес істер. Төртіншісі срочно да емес, маңызды да емес істер. Енді орыс тілінен сіздерге түсінікті тілде болу үшін осындай форматта біз аудардық оны. Эйзенхауэрдің методы бойынша. Эйзенхауэрдің методын түсінуге енді біраз нәрсе кетеді. Мысалы, мынандай ғой құрметті оқушылар. Срочно маңызды, мысалы мынандай ғой, істерді бөлген кезімізде, мысалы алдыңда сен екі іс тұр. Біріншісі үйді жинау, екіншісі свиданиеға бару. Сен қайсысына барасың? Свиданиеға барасың ба, әлде үйді жинайсың ба? Бірақ саған мамаңдар айғайлап жатыр. Жаңадай, сен үйді жинау қою керек мен келгенше деп. Амдар жақтан бірақ сені свиданияда сен уәде беріп қойсын, сен күтіп тұр. Вот көріндер ма, сенің алдында екі таңдау тұр. Жоспар деген жаңағы шешім қабылдау деген ол екі баламалы істің біреуін таңдау ғой. Міне көріндер ма, Эйзенхауэр осыларды реттейді. Әрбір істі сен маңыздылығына және уақытына байланысты. Маңыздылық және уақыт. Срочно болып тұр ма, срочно емес пе? Және маңызды ма ол? Маңызды емес пе? Үй жинау маңызды ма, свиданияға бару? Ол сенің миың таңдайды уже ол шешімді. Көріндер ма? Шешімді қабылдау Эйзенхауэр үйретеді екен бізге. Так, келесі пункт бізде ол так, ұбытыға дайындық жоспары. ұбытыға дайындық жоспарын құрған кезде мен айтам, бір күнде екі пәнге дайындалған дұрыс. Бір күнде екі пәнге, мен ұсынарым, бір күнде екі пән. Неге? Сенде 4 пән бар, яғни негізі дайындалатын оқу сауаттылыққа енді дайындалмайды ғой көпшілігі. Дайындалған кездерінде мына бір оңай пәнге және бір қиын пәнге дайындалды бір күнде. Мысалы, мен физматты мысал келтірдім, ол әркімге әртүрлі. Мысалы, сен математика, бір оқушылар айтады, ағай, егер 4 пәнде қиын болса ше деп. Жоқ, 4 пәннің ішінде саған 4-өнің ішінде сәл ұнайтыны, сәл саған оңайырақ пән болуы мүмкін. Соны сен таңдайсың да бірінші орындайсың.
оны сен оңай пәнге жібересің, жанына өте қиын пән таңдайсың. Екінші күнге де сен оңай және қиын пән. Өйткені мұндай ғой, көпшілік адам дайындық жасаған кезде өте бір математикадан қиын есепті алады да, мысалы тригонометрияның бір есебін алады, бір сағат шығарады бір есепті, шығарамаған соң үш сағат күйзеліс кетсе, ой бітті, мен тупой математикадан мен дым істей алмаймын дейді. Олай болмау керек, керісінше ең бірінші оңай заттардан бастап жасап тастаңдар, ми уже саған уверенность бере бастайды адам миы. О, мынаны істедім, так мынаны да істеймін, мынаны істедім, мынаны да істеймін деп сенде көбейе береді екен. Мысалы содан кейін бар ғой, құрметті оқушылар, бір нәрсе жасағандарыңа біреуді кінәламаңдар, біреуді кінәлаудың қажеті жоқ. Жаңағыдай мектептен көп тапсырма береді, мен үйтіп қалдым, бүйтіп қалдым, маған бүйтіп айтты дегенді көпшілігін мен қараймын да, мен оны өтірік ретінде қараймын көпшілік адамды байқағаным. Тек ақталуды жақсы білеміз, көпшілігің өздеріңе адвокатсыңдар. Өкінішке орай мен де сондаймын көп жағдайда. Өзгеге келгенде біз прокурор болып аламыз, өзімізге адвокатпыз, бірақ біреуге келгенде біз прокурормыз. Түсіндіңдер ма? Өзімізді барынша ақтаймыз. Жоқ, мен бүйттім, үйттім, мынау мынандай емес, сен кінәлісің, мен кінәлі емеспін деген сияқты. Ол нәрсеге мен келісемін. Адам қаласа, ол нәрсені жасайды. Ал егер ода желание болмаса, онда ол оны жасамайды, құрметті оқушылар. Түсіндіңдер ма осы нәрсені? Сендер содан кейін айтып кетейінші. Көпшілік оқушының шағымданатыны, ойбай маған қадағаламай жатыр, маған үйретпей жатыр. Оның барлығы бастауыш кластың әңгімесі, мені қадағалау керек деген нәрсе. Сендер кім ете университетке түскен соң кім қадағалайды? Тағы біреу артыңнан жүгіріп жүру керек па? Мені қадағалау керек дейтін адамдар ертең болашақта табысы көбінесе аз болады, өкінішке орай. Неге? Өйткені өйткені сен біреудің үстіңнен басқарып отырғанын қалайсың да, сенен нақты мақсат болмайды. Жоқ, мен курсқа кірер алдында ол өден айтты дегенді есіңнен шығаршы, мышлениеден оны шығарып таста. Өйткені сен ертең болашаққа барған кезде сенің бастығың не айтады, соны істеу керек деп отырасың сен. Бастығым не айту керек, мен соны істеуім керек. Сенің өзіңнің жоспарың, арманың жоқ. Жоспар, арман сенде жоқ болып кетеді. Мен ол нәрсені өз көзіммен көріп өстім көп адамнан. Вот сол себептен ол нәрсені шығару керек, өзің қимылдау керек. Мысалы маған біреу түртіп отырған жоқ қой, так Бекзат антикорға бар, министрге бар, мен оның бәрін өзіміз дедім ғой. А біреуге мен қарап отырсам, алақанымды жайып отырсам, мен қазір сендердің алдарыңда мен тренинг өтпес едім. Біреу сені контроль жасау дегенсіз уже болашақта өмір сүруің қиындай түседі. Мен онымен келісе алмаймын, өкінішке орай. Мүмкін біреу дұрыс дейді, менің субъективті ойым бұл, объективті ой емес, субъективті ой. Мен келісе алмаймын, өйткені ол адамды болашаққа дамуына қиындатады. Дұрыс қой, сабақ оқыған кезде сен бірінші өзің үшін оқисың ғой. Сені 100 рет ұрса да, төбелесе де, сен шешім қабылдайтын ол сен. 1000 рет ұрсам да, мен мысалы барып сен шешім қабылдайтын ол сен. Мен сенің мышлениені ұрып ұрсам да, сен соңғы шешімді өзің қабылдайсың. Көрдіңдер ма? Так, келесі айтылатын пункт ол помодоро әдісі. Оны қолданып көргенде бар шығар, помидорлар сызасы былайша айтқанда. Адам өзі 25 минут сайын оқып, 5 минут сайын демалу керек екен. 25 минут оқиды да, 5 минут демалады. Бірақ бізде не үшін ақпараттардың көбісі адамның миында есте сақталмайды? Мына нәрсені тоқтала кетті. Неге есте сақталмаймыз ақпаратты? Неге оқыған затты ұмытып қала береміз? Осы нәрсенің құпияларын айтайын енді, құрметті оқушылар. Ғылымның дәлелі. Нақты дәлелі. Мысалы, сен кітап оқып жатасың, қазір оқып жатсыңдар, иә. Телефоннан бір сообщение келіп қалады. Оны сен оқисың сообщениені, Инстаграмға кіресің. Ладно, 1 сағат кіріп кет, 4 сағат кіріп кет, 2 минутқа кіріп кет. Сен сол телефоннан шығып, мына кітапты оқу үшін мидың концентрация жасау үшін 20 минут керек. Өйткені ол бір заттан басқа затқа ми ауысып кетті телефонға. Енді ол кітаптағы ақпаратты қайтадан оқу үшін, концентрация жасау үшін бүкіл жаңағыдай өзінің бүкіл ойын, бүкіл жаңағыдай барлық жаңағыдай миының бәрін кітапқа қайтару үшін адамға миға 20 минут уақыт керек. Сонда сен күн сайын уақытын босқа кетіріп жатсың. Сен телефонды көрдің бе, бітті ол. Яғни сен кітапты қайтара алмайсың артқа қарай. Мен үнемі мысалы офлайн сабақтарында мен көбінесе телефондарды жинап аламын. Өйткені оқушы телефонға кіріп кете береді, кіріп кете береді. Ол бір минутқа кіріп кетсе де бітті. Анадағы нәрсені ол 20 минут ойлайды. Уже менің сабағымды ол 20 минут бойы тыңдап жатқан жоқ. Қазір де сондай. Ар жақтан тамақ ішіп отқан, мына жақтан жаңағыдай біреу мысалы инстаграм қарап отқандар мына нәрсені түсініп отқан жоқ.
сен қой тудан шығып кетіп мені тыңда, сен бұл нәрсені есте сақтай алмайсың уже. 20 минут керек саған тағы ойлануға миыңа. Осы себептен оқушылар телефондарыңды қолдануды сәл доғара тұрыңдар сабақ оқыған кездеріне. Миларыңды бір затқа бөліңдер. Мысалы мынандай ғой, қызбен жігітпен сөйлескен кезде мысалы. Сен маған көңіл бөлмен, бетпен де орнамадың, сен мына нәрсені істедің деген сияқты, мысалы саған айып тақса бітті. Қырылысып соғысып кетесің. Сол сияқты сен кітапқа көңіл бөлуің керек еді, ол кітап саған ренжіді. Енді сен телефонға көңіл бөліп кеттің, ол саған ренжулі болды. Мынаған оралу үшін сен мынаның көзін құртуың керек. Қарапайым өмір, түсіндіңдер ма информацияны? Сосын есте сақтаудың ең басты тәртібі ол міндетті түрде оқыған информацияларды біреуге түсіндіру. 90% сонда адамның миында есте сақтап келеді қалады екен. Иә, измена жасап кетті көп адам. Ақпаратты есте сақтаудың ең жақсы жолы оны біреуге түсіндіру. Сен ғой, ол информацияны толық түсінбесең де біреуге жай ғана мысалмен көрсеттің, ол мынандай болады екен деп отырып алып, мысалы қарап отырсам, көп адам болмайтын нәрсе талқылап отырады. Мен мысалы сенбі күндері олимпиадаға дайындалған кезде мен олимпиадшы болдым дедім ғой тарихтан. Апайыммен 2 сағат сенбі күні бәрі қайтып келеді үйіне, отырамын да біз талдайтын едік кітапты. Одан жаңа менің олимпиадшы достарым бар, отырып алып тарихты біз 2 сағат мұжып талдайтын едік, телефонды өшіріп тастайтын едік, бітті. Әңгімеміз уже тарихтан біз жарысатынбыз. Тек қана сенікі дұрыс, менікі бұрыс емес, өзіміздің айтқанымызды дәлелдейтінбіз. Сонда біздің есімде, мен сол кезде оларға айтқан әрбір сөзім, олардың айтқан сөздер менің есімде. Мысалы, жақында Алматыға барам, кездесетіндерім бар мысалы. Мен уже кездескен кезімізде уже сол нәрсені айтып күлеміз ғой. Сен кезінде былай айтқан есіңде ме деп, солай есте қалды. Біреуге түсіндіру үшін жаңағыдай адамдарды табу ол қиын емес, тыңдаса бол. Қой, ол сенің інің болсын, қарындасың болсын, айту керек оны, түсіндіру керек. Өзгелерге үйрете жүріп, өзімізді үйренеміз деген нәрсе осы, есте сақтау осы. Сұрақтарға соңында жауап берейін, уже уақытта болып қалыпты, маңызды ақпараттарды айтуға тырыстым, құрметті оқушылар. Иә, так, құрметті оқушылар. Ұйқы туралы, енді ұйқы туралы мен өзімнің ұйқым көп дұрыс емес, ұйқы туралы нақты айтпай ақ қояйын. Так, құрметті оқушылар, бүгінгі айтылған информациялардан не түсіндік? Қалай болды? Не түсіндік жалпы? Ағай, бізде мектепте пробныйдан алып салмасыңдар, ұбт-ға бармайсыңдар. Ол заңсыз, өкінішке орай. Так, қалай? Эфирімізді аяқтайық. Енді көп нәрсені айттық. Қалай болды? Ұнады ма сендерге? Не түсіндіңдер өздеріңе бүгінгі эфирде? Барынша мен өзім ақпараттарды айтуға тырыстым. Жаңағы айтқан сөз жүректеріне алмаңдар, мен мұғалім жаман деген сөз айтқан жоқпын. Өзім мысалы қаншама таныс мұғалімдерім бар. Ой, ауыл байыскерлер мұғалімге түседі деген жоқ. Жаңа айтып тұрмын ғой, көп адамдар мамандықтар менсінбейді. Орман шаруашылығы десе, мысалы жаңа біреу фу деп отқан болуы мүмкін. Ауыл шаруашылығы фу деп кім түседі? Ол жеркеншісі деп, ауыл байыскер деп. Ол дұрыс емес. Мамандықтарды менсінбеуге болмайды. Барлық мамандықты мен жоғары тұрады мен үшін. Так, жақсы, барлығымыз тыңдадық деген ойдамын. Ендеше құрметті оқушылар, қазір эфир бар ма келесі пәннің? Так, құрметті оқушылар, ендеше біз эфирімізді аяқтайық, эфирімізді сақтайық, иә? Мына жақтан эфирімізді сақтап қояйық.